Петропавлда балалар арасында өткен облыстық 7-ші Рождестволық қиял байқауы қорытындылады. Дәстүрлі сайыстың ақтық кезеңде үздік деген 40 сурет және қолөнер жұмысы таңдалып алынған. Жеңімпаз атанған ұл-қыздар диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жас қылқалам шеберлердің туындыларын тамашалап қайтқан әріптесім Байболат Қолтанов әңгімелесін. Өңірімізде жас қылқалам шеберлері арасында Рождестволық қиял байқауын өткізу дәстүрге айналған. Биыл аталған шара осымен 7-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Сайыстың алғашқы кезеңіне облысымыздың дарынды ұл-қыздарынан 250-ден аса жұмыс келіп түсіпті. Оның ішінен қазылар алқасы тек үздік деген туындыларды таңдап алған. Байқаудың алғашқы кезеңі 1990 айында өтті. Бұл конкурсқа ережеге сай 4-18 жас аралығындағы суретшілер қатысты. Бізге келіп түскен жұмыстардың ішінен үздік деп 40 туындыны таңдадық. Олардың барлығы тамаша деуге болады. Суреттердің салыну барысына, тақырыптың ашылуына, бояудың қанықтығына аса мән бердік. Рождестволық қиял байқауының жеңімпаздары 4 жас ерекшелігі бойынша марапатқа ие болды. Оларға диплом және бағалы сыйлықтар табысталды. Байқауда Алена Скрипниктің Рождестволық хор туындысы да топ жарды. 16 жастағы қылқалам шебері бала күннен сурет салуға құмар. Ол өзінің картинасында жаңа жыл мерекесінде ән салып жатқан адамдарды бейнелепті. Суретімді гуашпен салдым. Жұмысты шамамен 4-5 күннің ішінде аяқтадым. Өзіме туындым ұнады. Байқауда жеңімпаз атанғаныма қуаныштымын. Облыстық бейнелеу өнері мұражайында Рождестволық қиял байқауы жүлдегерлерінің суреттері мен қолөнер жұмыстары ақпан айының 6-шы жұлдызына дейін көрермен назарына ұсынылады. Байболат Қолтанов, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна.